Ақыртас сарай кешені. Ақыртас Қазақстанның Жамбыл облысында Тараз қаласынан 45 шақырым жерде орналасқан 8-11 ғасырларда салынған сарай кешені. Республикалық маңыз бар тарих және мәдениет ескерткіші. Алғаш рет Ақыртас туралы дерек 1222 жылы Даос Панахының жазбаларында кездескен. Ақыртас 1861 жылдан бастап зерттеле бастаған. Алайда осы күнге дейін оны кім салғаны туралы бір тұтас пікір жоқ. Ақыртастың қандай мақсатта салынғаны турасындағы пікірлерге сәйкес, ол нестариандық ғибадатхана немесе араб сарайы. Ақыртас қамалы дүниенің төрт тарапына қараған тік бұрыш іспеттес. Ұзындығы 205, ені 185 метр. 4 гектар жерді алып жатыр. Сыртқы қабырғаларының қалыңдығы 4-5 метр. 4 қақпасы бар. Біреуі солтүстікте, үшеуі оңтүстікте. Кешеннің ішінде 5-5 метр 28 тас бағана бар. Солтүстікте орналасқан бас қақпа арқылы 2 сопа хауыз су қоймасы бар. Ішкі аулаға кіресіз. Оның айналасында 28 мықты бағананың арқауы сақталып қалған. Ол арқаулардың әрқайсының көлемі 25 шаршы метрді құрайды. Ұзын тізбекке дәлізді кіру арқылы күрделі жүйеге сай салынған түрлі көлемдегі 100-ге жуық бөлме жапсарластырылған. Көп ғасыр бұрын Ақыртасты салуға, неге екені белгісіз, өмір сүруге ыңғайсыздау жер таңдалған. Бұл жерден 100-ге метр жерге бір тамшы су жоқ. Сондықтан ежелгі құрылысшылар ұзындығы 3 шақырым болатын балшық су құбырын салуға мәжбүр болған. Су құбыры желісінің жалпы ұзындығы 9 шақырымды құрайды.